Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер, қалдарыңыз қалай? Мен кеше сіздерге наурыз мерекесі бойынша Камтазия бағдарламасында өз видеомды түсіргенмін. Және осы видео туралы, Камтазия студиясы туралы менен көптеген әріптестерім сұрап жатыр. Сондықтан сіздерді осы Камтазия студиясымен таныстырып өткім келеді. Камтазия студиясы деп, Камтазияның 8-ші версиясы, соны скачать етіп алсаңыздар, қадімгі оңай дали деп скачать ете бересіздер. Сонда осындай Камтазияның мына астында көрініп тұрғандай белгісі шығады. Енді менде бұрыннан скачать етілгенсін, сіздерге бәрін көрсете бермей ақ қояйын деп тұрмын. Өздеріңіз ары қарай скачать етіп алыңыздар, жүктеп алыңыздар болмаса. Міне бұл общий Камтазия студиясының көрінісі. Енді бұл студияда міне дорожки деп тұрады. Осы дорожкида сіздердің мына экранда көрсететұғын барлық видеоларыңыз түсіп отырады. Енді бұны қалай жасаймыз? Дорожканы кемінде 4-еу болу керек. Мына жерде қосу белгісімен қосып алсаңыздар, міне 2-ші дорожка шықты, және 3-ші дорожка міне осылай қосып аласыздар. Міне астына түссеңіздер, кішкене болмаса мына жерінен сүйресеңіздер де болады. Сонда плюс белгісі шығады. Міне 4 дорожка шықты. Енді біз бұған ең бірінші өзіміздің материалдарымызды алу үшін мына жерде папка бар. Осыны басасыздар. Осыны басқан кезде біздердің рабочий столымызда өзімізге керек осы неге байланысты видеоларды дайындап қойдық. Менің мына 3-еуі осы видеоға байланысты дайындап қойдым. Және бұны открыть етеміз. Сол кезде біздің экранымызға міне түсті. Керекті құрал саймандарымыз десек те болады. Енді ең бірінші біз өзіміздің студиямызды бірінші дорожкаға әкеп қоямыз. Міне сүйресеңіздер, астына қарап түседі. Мына жерде енді біз қай программаға қоюымыз керек, соны белгілемей кетіппін. Қазір белгілеп алайық. Мен YouTube-қа түсіретін болғасын, YouTube-тың размерін алам. Міне, және окей деймін. Сол кезде маған мына студия шықты. Мына студияны тартып едім, міне астына келе қойды. Міне осындай шықты. Енді мына жердегі жасылға біз видеоларымызды қоямыз. Енді өзіміздің Камтазияға түсу үшін хромакей деген болады. Болмаса арт бетіне осындай көк жолақты қою арқылы түсіресіздер суретке. Міне арт жағыңызда жасыл болмаса белгілі бір көк түс болу керек. Сонда ғана бұл Камтазияға түседі. Енді бұл көкті әкелу үшін міне сіздерге өздеріңізге ыңғайлап қоясыздар да, мына жерде море деген жерден басып визуалдың ішіне кіресіз. Сол визуалдың ішіне төменге түскен кезде өзіміздің color болмаса цвет түс дейді, соны басамыз. Сол кезде шелек шығады. Шелектің асты бетінен тартқан кезіңізде міне мынаған белгі қоясыздар, және мына жерде пипитка деген болады. Мына басасыздар, шелектің қасын басқан кезде міне пипитканың суретін көріп тұрсыздар ғой. Осыны басасыздар да, мына жасылдың үстіне қойсаңыз, жасылыңыз жоқ болып кетті. Көріп отырсыздар ғой, Енді біз өзіміздің размерімізге қарай өзіміздің суретімізді үлкейтеміз. Міне үлкейттік. Жаңағы несіне сай келтіріп алуымыз керек. Енді қарасаңыздар, бізде мына жерде кішкене жарықтың суреті түсіп қалған. Оны алу үшін осының үстін басасыздар да, міне байқасаңыздар, былайлау қояйын, домалақты көріп тұрсыздар ғой. Осы домалақты мына 4 бұрыш болған кезде, міне мына жер 4 бұрыш болады, соны тақасаңыздар, міне осы жерде бұл жоқ болып кетеді. Міне қайтадан мынаны басасыздар, сонда домалақ болады. Міне үлкейтіп кішірейте бересіз өзіңізді. Түсіндіңіз ғой, Енді бұл біздің суретіміз келді. Мына жерге тұрды. Қазір тағы қарап көреміз. Енді мына жердегі жасыл фон тұр ғой. Жасыл фонға мына вен дегенді бассаңыздар, біз өзіміздің алған видеомызды 3-ші дорожкаға әкелеміз. Міне. Және бұл жерде біз өзіміздің видеомыз мына жерде үлкен болып тұр ғой. Осы видеоға әрқайсының үстінен басып отырасыздар. Жұмыс істеуіңіз керек болса. Мынаны созсаңыздар, мынандай болған кезде 3 бұрыш, екі жағында 2 стрелка дейміз ғой. Сондай болып тұрады, тартасыздар. Тартсаңыз шығады. Қазір мен мына жерде өзімді реттеп алайын. Мына сурет келді. Мына жасылдың үстіне дұрыстап алып келем.
Міне, жасылдың үстіне тура тұруымыз керек. Міне, жасылдың үстіне әкеп қойдық. Себебі жасылымыз көрініп қалмау керек. Әдемілеп асықпай әкелесіздер. Келді. Енді біз өзіміздің даусымызды қайтару керек болады. Мына жерде аудиоға барасыздар. Аудиоға барған кезде көрдіңіздер ме, полный жасыл түс болды. Мына түс басып кетпеу үшін сәл қоямыз. Артынан музыка ойнап тұру үшін, ал мынаны 100% көтереміз. Енді бізді қарасаңыз, үшеуі үш түрлі болып тұр, иә? Оны әкеліп мына бұрыштан мына жерге дейін теңеп, міне. Осының үстін басып, белгілеп аламыз да, артық жерін қайшымен қиып тастаймыз. Келді. Енді біз мынаны осыған сүйреп әкелуіміз керек. Так, жарайды, шықпаса, негізі созылу керек. Қазір көреміз тағы. Удалить етіп қайтадан алып келейін қазір. Бұл техника, құрметті әріптестер, сондықтан кішкене сабырлық керек. Жарайды, тартылмаса екіншісін әкеп қоямыз. Бұл да тартылмады. Мақұл, мынаны да әкеп қоямыз да, мына жерге теңейміз. Енді мынаған екінші графаға ананы тура әкеп алуымыз керек бірінші. Міне. Енді осы видеомызды біз жүргізіп көрейік. Дайын болды. Қалай болады екен? Ел болсын қазағымның керегесі, бітпесін Алла берген берекесі. Міне, байқап тұрсаңыздар, өзіміздің даусымызбен музыкамыздың сәйкес келіп тұр. Даусымыз шығып тұр, е? Оның бәрі мына жерден қайтарып алдық. Енді келесі видеоға өткен көрейік. Баласына нәсіп еткен құтты болсын Наурыз мерекесі. Барлық қазақ елін, соның ішінде нөмірі 157-ші жалпы білім беретін мектептің осылай тексеріп аласыздар, бәрі жақсы. Енді байқасаңыздар, мына жердегі бұрышты кішкене өзі қарасы бар екен, е? Оны осылай жібереміз. Біздің экранымызда бәрі жақсы, әдемі тұрды. Міне, байқасаңыздар, өзіміздің сөйлеп тұрған кезде ешқандай көкте жасылда болмау керек. Егер жасыл болып тұрған болса, онда қайтадан мореге кіріп, жаңағы неге кіруіміз керек, визуалға. Визуал дегеніміз бұл осы жасыл түсті азайту болмаса көбейту. Так, қазір мына жерде кішкентай болып қалдым. Мынаған туырлап қоямыз осыған. Және мына жанындағы жасылдарды кетірейін дегенмен. Кішкене. Болмаса асты бетіндегі колор тұстан, міне, мына жерден кішірейтуге болады. Мына жасылды. Байқап тұрсыздар ма? Шеттерінен алынып жатыр. Мінекей. Болмаса, мына жерден қайтаруға болады. Міне. Көйлегімнің артында кішкене ғана болып тұр екен. Болды. Енді осыны қалай сақтаймыз? Тағы бір жүргізіп көрейін, қалай болады екен. Ел болсын қазағымның керегесі, бітпесін Алла берген берекесі. Міне, енді осыны сақтаймыз. Мына жерді басасыздар, басқан кезде мына жерде бізде MP3 болу керек, болмаса MP4 дегеніміз, MP3 деп қойған, MP4 болу керек, және 120-ға, 720-ға келу керек, және даляны басамыз. Енді біз бұның атына ат қояйық. Не деп ат қоямыз? Наурыз деп жазайық. Тілім ағылшын тілге кетіп қалыпты. Наурыз. Және бұны рабочий столға сақтайын.
Рабочий стол наурыз mp3 4 болып тұр, иә. mp3 дей бердім, mp3 mp4 міне готово. Міне осы кезде бізге керекті жаңағы видеомыздың несі төменге түседі. Енді бұл жерде қанша уақыт болса соншалықты тез уақытты алады, болмаса көп болса көп уақытыңызды алады, кішкене күтуімізге тура келеді. Сондықтан сабырлы болыңыздар деп айтқым келеді. Тағы 100% болды. Енді бізге қазір осы жерде папка ашылады. Міне, құрметті әріптестер, көріп тұрсыздар, бәрі анық, жақсы түскен.